Армысыздар, құрметті қазақ елі. Бүгін біз Мұхтар Қабылұлымен сұхбаттасып эфир өткіземіз. Мұхтар Қабылұлы, армысыз? Ассаламу алейкум, әсіре. Сізбен енді бүгін эфир өткізіп отқаныма қуаныштымын. Мен үшін енді бүгін бұл бір ерекше қуанышты күн. Негізі қал жағдайыңыз қалай? Денсаулығыңыз бәрі жақсы ма? Рахмет, әсіре. Жаңа денсаулығым өте жақсы. Жаңа күнделікті жаңа таңертеңгі спортпен айналысамын. Жаңа бірақ қазір өзіңіз білесіз, карантин болып жатыр. Былай қарағанда карантиннің алдында күндігін жаңа 10-12 километр жүгіретін күндігін. Енді қазір болмай жатыр. 12 километр деген аз емес. Негізі мен де спортпен айналысқам кезінде. Каратэден тренер болғанмын. Оған да біраз уақыт өтіп кетті ғой, 2006 жылдарға дейін айналысқан. Балаларды жүгіртетінмін ауылда. Онда біз анау бір шамамен бір 7-8 шақырым жүгіртетінмін балаларды. Мен күндегін жаңа 10-12 километр содан кейін ол таңертең. Кеш жақын жаңа 2,5 сағат жүремін. Жүргенде 15 километр солай жүремін. Содан кейін денсаулығым дұрыс болады. Өте керемет ол, өте жақсы нәрсе. Францияның ауа райы қалай дейсіз? Қазақстанның мынау қысынан сақылдаған ыстық жазынан айырмашылығы бар ма? Қазақстанның ауа райын сағындыңыз ба? Иә, былай айтқанда жаңа Франция ауа райы өте жұмсақ, өмір сүруге өте қолайлы. Жаңа осы Франция әдемі жер. Жаңа интернеттен қарасаңыз көресіз өзіңіз. Теңізде, тауда, орманда бәрі бар. Енді мұнда қыс болмайды. Орта температурасы, от температурасы 5-10 градус қыста. Аяз да жоқ, боран да жоқ. Бәрі өте жақсы. Әдемі жер. Карантин қалай өтіп? Үйде қамал отырған шығарсыз. Қазір бір ай болды ғой, карантинде отырамыз. Мен жаңа далаға шықпаймын да. Бір ай болды. Қазір жаңа өзіңіз білесіз, карантин жаңа қалай айтады вирус, коронавирус дейді ғой, коронавирус. Өте қауіпті. Жаңа біз Европада, Европа бәрі жабық қазір. Күндегін 500-600 адам қайтыс болып жатыр. Америкада 3000-5000 адамдар қайтыс болып жатыр. Сонда бізде Қазақстанда қалай болып жатыр? Карантин сізде қалай өтіп жатыр? Бізде карантин, бізде енше ондай түсінік жоқ біздің Қазақстанда. Мен бүгін арнайы жаңағыдай Фейсбукта бір сұрау салдым халыққа жаңағыдай. Сіздер коронавирустың бар екеніне сенесіздер ме? Иә или жоқ, немесе жоқ деп жауап берсеңіздер деп. Онда бір шамамен 123 үй адам жауап беріпті. Соның ішінде 19-ы сенбейді де, біреуі ғана сенеді де мысалы. 20 адамның біреуі ғана сенеді. 20 адамның біреуі сенеді ме сонда? Қалай болған? Қалай болған? Бір жоқ деп біледі. Сенбеймін, өтірік осындай. Бұл үкіметтің, биліктің істеп отқан өзінің саясаты деп осындай көзқарастар бізде мүлде мынау коронавирустың бар екеніне, оның мынау қауіпті екеніне бізде мүлдем сенбейді. Сосын мысалы мынау осы бір 2-3 күн болды. Негізі бізде 15 мамырға дейін карантин. 2-3 күн болды. Кейбір мысалы мынау жеке меншік емханалар, кулинария мысалы мен сұрастырдым бұл кісілерден. Жаңағы сосын СТО, шиномонтажкалар жұмыс істеп жатыр. Көшеде мысалы қазір кішігірім пробкалар пайда болды. Алдында көліктер өте аз жүрді. Қазір пробкалар пайда болды. Машиналар көп. Адамдар шаршап кетті ме отырып үйде. Сосын маскасыз жүреді көбі. Маска жоқ. Балалар аулада ойнап жүрген балалар көп еді қазір. Алдында полицейлер қуатын. Қалай болды? Сенбейді ме? Маска жоқ деп жүр ме? Сенбейді ме оған? Сенбегенде бізде видеолар көбейіп кетті. Мына интернет арқылы қазір мысалға телевизордан енді жақсылап айтып жатыр. Ол жерде бұл коронавирустың қауіпті екендігін оның бәрін айтып жатыр. Бірақ қазір көп халық телевизор қарамайды, қазір біз интернетті қарайды. Ал интернетте өте көп видеолар. Жаңағы мен сұрастырдым бүгін тағы да арнайы. Осы қандай видео көп көресіз? Оның коронавирустың қауіптілігін айтатын видео көп пе, әлде қауіпсіз, ол өтірік, ол саясат деген видеолар көп пе десе, жаңағы оған сенбейтін видеолар көп екен. Өтірік деп айтатын видеолар көп те, осыған халық соған сеніп алған. Сенбейді ма?
3000 5000 болды сол адамдар қайтыс болғанын сенбейді ме біздің адамдар қалай болды бүгін мысалға мен жаңа апрош жасағанда ол жерде айтады бұл бір тұмау сияқты дейді одан аса көп өлмейді адам одан біздің төтеп береміз оған деген сияқты жеңіл желпі ойда жүрген адамдар мына сенбей отыр Европаның бәрін жаққан көрген жоқ па біздің адамдар оның бәрін естідік қой көрдік қой бір қорқыныштар өтті ғой ана шошынған осын тағы да бір видеолар пайда болды жаңағы бұның бәрі өтірік оның бәрі жасанды жаңағы әдейі жасалған видеолар шын мәнінде бүкіл мысалы скорыйдың машиналарын көрсетеді толып тұрған бос тұрған поликлиникаларды көрсетеді сондай видеолар көп та сол мынау өтірік деп жатқан нелер көп оған сенбей жатыр бізде де мынау поликлиниканың дәрігерлерін отпускіға жіберген демалысқа без содержания оларды мынадай жағдайда карантин уақытында олар үйлеріне бос жіберді қоя берді ондай жағдай Смаған мен оны түсінбеймін. Жаңа осы Европада жаңа не докторлар табылмай пенсиядан шығарып жүр. Оларға шығады. Пенсиядан шығарып, оларға ақшасын төлеп, жаңа докторлар жетпей жатыр. Күндегін 500-600 адам енді қайтыс болып жатыр. Жаңа Европа бәрі жабық. Баған спортпен айналысуға болмайды. Далаға шықпаймыз. Жүрмейді. Иә, өте қиын, өте қиын. Соған шыға алмай жатырсыз. Енді бір қызығы, Мұхтар Қабылұлы, бір қызығы, полицейлер ауырмай жатыр бізде. Бізде дәрігерлер ауырып қалып жатыр. Неге екенін? Жаңағы 20% дәрігерлер екен. Ауырғандардың мен естігенім бойынша 20% дәрігерлер екен. Бірақ полицей ауырды дегенді мен естіген жоқпын. Мен жаңа бір мысалда естідім ғой, бір адам ауырып қалды деп жаңа полицияда жұмыс істеп жүрген. Мүмкін енді мен естіген жоқпын әзірге но көбіне жаңағы біз дәрігерлер ауырып 20% дейді ол сұмдық нәрсе бізді емдейтін адамдар өздерін өздері емдей алмай жатыр сақтандыра алмай жатыр енді олар жаңағы больницадан жауып жатыр алматыда естідім екінші жаңа қаланың больницасын жауып қойды ғой 12-ші больница иә бізде де мысалы мына жақта поликлиниканы жауып тастаған енді Мұхтар Қабылұлы Бүгін мынау біз негізі осы эфирді танысу жаңағы эфир қылып өткізсек сізді көп адамдар біле бермейді өмірбаяныңызды осы жағынан біраз мәлімет беріп өтсеңіз негізі осыдан 10 шақты жылдар бұрын Мұхтар Қабылұлы енді Аблязов деп білеміз ғой сізді Аблязов БТА банктің жаңағы директоры жаңағы үш мемлекетті Қазақстан Ресей Украинаны жаңағыдай миллиардтаған қаржы ақшаға ақшасын тонап шетелге қашып кетті деп сізді осылай деп көрсеткен енді сол жерде енді оған енді білеміз ғой қандай мемлекет кім айтып жатқанын енді түсініп отырмыз ғой бірақ енді ол жерде біз үш мемлекетті алдап кеткен бір адам ол қандай адам деп соған таң қалдық та сонда сіз туралы небір сөздер жүрді сіз туралы небір сөздер жүрді әгі сіз айтады екенсіз да маған ақша табу үшін жаңағы ақша емес қалам мен қағаз болса жетеді деп айтады екенсіз сонымен ақ жұмыс істей беремін деп айтады екенсіз да бірақ енді былай қарасақ осы ақиқаттан алыстамапты негізінде сіздің ол сізден шошығаны сондай жаңағы біздің биліктің үш мемлекет болып сізді осыншама жала жауып соңыңызға түсті бұның бәрін енді біз түсініп жатырмыз бұның не жағдай екенін осындай аңызға бергісіз сіздің тарихыңыз бар сіздің өміріңіз бар Негізі осындай адамның әке шешесі кім болды? Ол жағынан бір ой жүгіртіп өтсеңіз, әкеңіздің мамандығы қандай еді? Анаңыз қай жерде жұмыс істеді? Осы жағын айтып. Менің әкем жаңа Алматыда, Алматыдағы ауыл шаруашылық институтын бітірген. Ауыл шаруашылық. Иә, ауыл шаруашылық. Институт жаңа сол бітіргенде оның мамандығы инженер-механик болды. Инженер-механик. Сол 61-ші жылы соны бітіріп жаңа оңтүстік қазақстанға барған ленгер ауданға ауданында жаңа инженер механик болып істеген сол жерде мен тудым өзім ленгер ауданында алғаш рет анаңыз кім болды қандай жұмыс істеді анам жаңа не библиотекарь дейді ғой сол бұрында алматыда женпи деген институт болған жаңағы қыздар педагогикалық институтын жаңағы библиотека факультетін бітірген
Ондайда болды, иә? Иә, со жаңа GNP, GNP педагогика институты деген маман жаңа библиотекар. Содан кейін жаңа тұрған жеріміз Ванка деген бар Түркібас ауданы. Шымкент қасында. Иә, Шымкент қасында. Сол жерде жаңа библиотекада жұмыс істеген мен маман. Сол жерде жаңа мамандығы осы библиотекар. Ал енді Мұхтар Қабыл, негізі осы әкешеңіздің сіздің қалыптасуға деген ықпалы қандай болды? Негізі мысаға енді әр адамның қалыптасуына қазақ айтады ғой. Адамның бір ескіден қалған сөз бар, адамның екі әулиесі бар дейді, ол әкесі мен шешесі дейді. Бұл енді екі адам, ол ешкім орнын алмастыра алмайтын, сіздің өмірге келуіңізге жаңадай ықпал жасаған адамдар, сондықтан ол кісілердің орны ерекше, және ол кісілердің берілген тәрбиесі ол ең бірінші сіздің өмірге деген жол бастауыңыз болады. Осы әкешеңіздің сіздің қалыптасуға деген ықпалы қандай болды? Сол жайынан айтып өтсеңіз. Жаңа мен әкем туралы айтсам, есімде қалғаным, сол мен 5 жасымда мені шахматқа үйреткен. 5 жасымда? Иә, 5 жасымда үйреткен. Сол үйге шахматты әкеліп, мені жаңа отырғызып, әр фигура қалай жүретін, қалай ойнауға керек, сол маған үйреткен. Сол шахматты үйреткеннен есімде қалды. Содан бері жаңа шахматтан ешқашан тастаған емеспін. Сол шахматпен айналысып, қазір де айналысып жүрмін. Өз өмірімде сол шахмат маған көмектескен, өте жақсы көмектескен. Енді шахматист деп айтады екен сізді. Анам туралы айтсам, жаңа осы жаңа айттым, мен анам жаңа кітапханада жұмыс істеп жүрген. Иә, сол совет кезінде жақсы кітаптар дефицит болған. Табылмайтын кітаптарды үйге бізде үйімізде жақсы библиотека болған. Өте дұрыс кітаптар, жақсы білім алуға маған көмек берді. Негізі кітап ауылда тұрдым. Ауылда болғанда, жаңа қалада тұрмағанда жаңа дұрыс білім өте қиын алуға. Сол маған шешем солай көмектесті. Үйде өте жақсы кітаптар болды. Кітапқа да құмарлығыңыз жақсы болған ғой онда. Иә. Енді менің де әкем негізі кітап құмар. Ол кісі маған әйтеуір жұғысты болған бір өнегесі. Бір рет байқағаным, тіпті оны оқып отқан кітабынан аңғармай отыр да, өзі қолында шылымы бар. Шылымымен өзінің көйлегін күйдіріп алған да үстіндегі. Түтіннің иісі шығады, мен қараймын. Енді қарасам, әкем кәдімгі күлі болып тұр, күлі де түсіп тұр. Олай отыр, кітапқа беріліп кеткендігі сонша. Енді сондай қасиеті, бізде әйтеуір кітапқа кішкене жақын болып өстік. Иә, дұрыс. Әкем бір қызып алғанда айтатын, өзің енді бір әлгі тәрбиесі өзің ешкімге тиіспе дейтін, тиіскен дондырма дейтін. Енді біз 30 жыл бойы осы Назарбаевқа тиіскен жоқпыз ғой билікке. Билік бөлек болды, біз бөлек болдық. Енді ол халыққа өз тиісті деп отырмыз енді. Енді сол енді көмектеспесе, оған біз қарап емеміз ғой. Иә, қарап отыра алмай. Әкешеңіз қазір қайда тұрады? Әкешеңіз? Әкешем қазір жаңа Америкада тұрады. Енді алғашқы 2009 жылда жаңа мен жаңа Англия кетіп қалдым ғой. Оларға қысым жасайды деп мен жаңа туысқандарыма айтқан, кетіңдер Қазақстаннан. Олар бәрі содан кейін жаңа алдымен Дубайға кетті. 3 жылда тұрып, содан кейін әке шешем жаңа Америкаға кетті. Америкада жаңа мен қарындасым бар. Қарындасым оларды қолына алды. 18 жыл болды сол Америкада тұратын мен қарындасым. 18 жыл болды, иә? 18 жыл болды. Жаңағы ең алғашқы 2002 жылда жаңа біз ДВК-ны ұйымдастырдық қой. Содан кейін мен түрмеге отырғызып, менің қарындасым артынан қудалады. Сонда түрмеге отырғызамын деп, ол қашты. Сол кезде жаңағы больницада болған. Түрменің халатымен алдымен Бішкекке қашып, содан кейін жаңағы Турцияға, содан кейін Турциядан кейін Америка кетті. Сол Америкада жаңа
Kaçı 18 жыл болды қазір тұрады. Америкадан жаңа саяси жаңа баспанасын берді оған. Ал енді әкешеңіз ол уақытта қайда болды? Сонда сіздің қарындасыңыз жаңағыдай болғанда. Қашқанда осында болды ма негізі? Әлде уже одан бұрын кетіп қалды ма? Мен алдымен кеткенде мен 4 күн бұрын біліп алдым ғой. Жаңа қазір жаңа не менің банктан тартып алатын біздің ғой. Содан кейін жаңа 4 күн бұрын жаңа Англия кетіп, үйге звондап, оларға айттым, Қазақстаннан қашыңдар деп. Олар Дубайға кетті. Дубайға. Дубайда 3 жыл тұрып, жаңа содан кейін Америка кетті. Оларды Дубайдан тауып алды ғой. Жаңа кірме жолына бәрін қарап, жаңа стежка жасап, o жерде құдалады. Содан кейін жаңа o жерге түрмеге түсіп қалып деп мен қорқып оларға айттым, жаңа Америка кетіңдер деп. Олар сол жерге кетті. Енді Америка қанша жыл болды? 8 жыл тұрып жатыр. 8 жыл. 8 жыл Америкада тұрады. Тіл мәселесі қалай болды? Енді негізі Қазақстаннан шықпаған кісілер ғой. Қазақша енді орысша білерін. Иә, жаңа әкем екі тілді біледі. Орысша, қазақша, олар екі тілді жақсы біледі. Адам болса, жаңа ол тек қана қазақша сөйлейді. Орысын біледі. Орысты білгенде жақсы онша жақсы білмейді. Шешеңіз ба? Иә. Анам орысты сөйлейді, бірақ өте жақсы сөйлемейді. Содан кейін жаңа Америкаға барғанда олар ақш тілін білмейді. Әкем де білмейді, анам да білмейді, екеуі де білмейді. Оның қасында жаңа менің қарындасым жоқ ғой. Қарындасымның аты Гауһар. Соларға көмектесіп, солармен бірге бір үйде тұрады. Көрмегеніңізге қанша уақыт болды дейсіз? Көрмегеніме жаңа 11 жыл болды. 11 жыл. Жаңа осы телефонмен, смартфонмен сөйлесіп, жаңа компьютермен сөйлесіп, мына болмаса қиын болатын еді. Осы аптасына 1-2 рет сөйлесіп, жаңа видео конференция қойып сөйлесеміз солай. Сол жағы жақсы болып тұр. Түсінікті. Сізді негізі түрлі ақпараттар жүріп жатыр ғой енді сіз туралы. Ол жерде бір қағанағы қарқ, сағанағы сарқ, керемет бір адам деп, бүкіл жағдай жасалған деп, бұл қашып кетті де, енді шылқып отыр деп көрсетті сізді. Енді олар, мысалы, сонда осындай бір қарапайым құндылық, ол әке-шешесімен, өзінің туғандарымен мүлдем бөлек жаққа шашылып кету деген, ол мүлдем өте қиын жағдай. Сіздің еңбегіңізді көріп отырмыз біз. Сізге күш-қуат берсін. Шаршамаңыз. Ата-анаңызбен қауышуды тілектеспіз. Жаңағы бауырларыңызбен, ата-қарындастарыңызбен қауышыңыз. Ондай бір қарапайым, жанұялық құндылық, жанұялық бақытқа, сондай толық қандылыққа жетіңіз деп тілеймін. Енді Мұхтар Қауылы, менде мынадай бір сұрақ бар. Негізі мен солтүстіктің қазағымын. Біздің жақта, енді өзіңіз білесіз, солтүстікте бәрі орысша сөйлейді, бірақ енді мен өз басым орысшаға шорқақпын, өйткені ауылымыз қазақ ауылы. Бізде жаңағы қазақ мектебі болды, одан кейін қазақша колледжде оқыдым, соның бүкілінде қазақша болды. Ал енді сіз шырайлы Шымкент, нағыз қалың қазақтың ортасынан шыққансыз, бірақ сіз енді қазақшадан гөрі орысшаға жүйріксіз. Осыған орай сізге сұрақ, негізі қандай мектепте оқыдыңыз, және қандай тілде оқыдыңыз? Мен жасым өзіңіз білетін шығарсыз, қазір 56-да жаңа жақта 57-ге толам. Сол мен жас кезімде ата-аналар балаларын қазақ тілінде мектепке бермей, ол орыс тілінде берген. Енді совет үкіметі, совет үкіметі кезінде ортақ тіл орыс тілі болған. Иә. Орыс тілін жақсы білетін адамның қызметте өсу мүмкіншілігі артық болды. Өзіңіз білесіз. Жаңа кім совет үкіметінде өскен, оның бәрін біледі. Өзіңіз қараңыз. Алматыда Алматы 1 миллион адам тұрған. Сол 1 миллион адам тұрған жерінде бірақ қазақ тілінде мектеп болған. Бәрі орысша қалған. 2-ші, 12-ші мектеп па солай болған. Сонда өзіңіз білесіз сол себептермен біздің жаңа ата-анамыз орыс тілінде мектебіне берген. Мен де орыс тілінде мектебін бітіргем. Алдымен жаңа 10 жыл сол Ванка деген жерде бітірдім, Ломоносов мектебін. Қызық жаңа орыс мектебі дейміз,
Kazaklar balların cana orıs mektebine verir. Sonunda benim klasımda üç kazak bolduk. Arasında Uygur, Şişen, Nemiz, Ukrayinist deydi. Sonundan кейін тағы басқа елдер болды. 5-6 адам жаңа орыс болған. Бәріміз орыс тілінде оқығамыз. Солай болған. Содан кейін жаңа банк мектебін бітіріп, жаңа содан кейін ары қарай да орыс тілінде оқыдым. Солай болды. Сондай заман болды. Иә, ондай заман болды, дұрыс айтасыз. Олар білсең жаңа дұрыс жұмыс болмайды, жаңа карьераны жасамайсың, жол жоқ орыс тілін білмесең. Дұрыс айтасыз, солай болды. Мен жаңа біз тұратын жер районның орталығы болды, Түркібас ауданы. Сол жерде көбісі жаңа орыс тілінде сөйлеген. Бізде жаңа үйде қазақ тілінде сөйлейміз, жаңа апамен, жаңа мамамен орыс тілінде сөйлемейтінбіз, жаңа қазақ тілінде сөйлейміз. Әпкем қазақ тілін бітірген. Қазақ тілін бітірген. Иә, қазақ тілін бітірген. Сол біздің банк деген жерде бір мектеп болған. Мен өзім орыс тілін бітірген. Енді содан кейін жаңа орыс тілін білмесең, жол жоқ. Енді қалай дейсіз? Бәрі жаңа кешім сол орыс тілінге берген. Мектепке. Енді қыз баланы әйтеуір болашақ жаңағы ер балаға көп көңіл аударады ғой. Ер баланың болашағы бар деп. Иә, қазақ қалай болады? Ашықтау болсын дейді ғой. Иә. Енді жоғары білімді қай институт алдыңыз? Мамандыққа қандай мамандық болды? Жоғары білімді жаңа мен неде алдымен Алматыға бардым. КазГУ дейді ғой, бұрын аты былай КазГУ деген. Иә, иә. Соған бардым, жаңа мамандығым физика. Инженер физик дейді ме, сонда 2 жыл сол жерде оқыдым. Содан кейін жаңа Москваға кеттім. Москвада инженерлік физикалық институт дейді. МИФИ. Московский инженерно-физический институт дейді аты. Сол жерге ауыстым. Сонда 86 жылда соны бітірдім мен. Москвада оқыдым. Енді маманы айтса, жаңа ядролық физика дейді. Ядролық физика маманы. Жақсы. Негізі осы студенттік кезді айтып атады енді. Қызықты шақ деп. Өзіміз де студент болдық, шынымен сол уақыттардан көптеген қызықты оқиғалар есте бар. Енді сіздің осы уақыттан бір қызықты есте қалған бір оқиғаларыңыз бар ма? Студенттік кезде. Әрине бар ғой. Енді Қазақстаннан мен Москваға келгенде, жаңа осы жатақхананы іздеп жүрдім. Аэропорттан жаңа неге отырып, автобусқа, содан кейін метроның қасына жетіп, сол жатақхананы табылмай жүрдім. 2 сағаттай жүрдім. Өзіңіз білесіз, бұрында жаңа чемодан болғанда жаңа дөңгелегі жоқ. Сол дөңгелегі жоқ пен чемоданмен 2 сағаттай жүрдім. Соны жатақхананы іздеп. Мен шаршап, жолда бір 2 әйелді тауып, оларды сұрадым. Соларын сұрадым. Адресін көрсетіңіздер деп. Сонда таңғалған осы 2 әйел 2 километрмен бірге жүріп, жолын көрсетті. 2 километр. Иә, 2 километр жерден сол жаяу жүріп, сол жаңа жатақхананы тауып, маған көрсетті. Соған таңғалдым. Сондай адамдарға таңғалдым. Өте. Олады әрине. Yeah. Өз жолдарын бұрылып, маған қамқорлық көрсеткендеріне осы таңғалдым. Мен жасым 20-да басқа елге келдім. Солға таңғалдым. Содан кейін жаңа осы институт оқып жүргенде профессорға таңғалдым. Олар профессор оларға. Жаңа мұғалімдер. Иә. Өздері де қарапайым, білімдері мықты, жұмыстарды өте жақсы біледі. Содан кейін біздің замдеканы болды ғой, бір әйел. Мен бір кезде ауып қалып едім, сол мені жаңа институт көріп, кешке жақын біздің общежитие келіп, өзі горчичник сатып алып, маған жаңа қарсылығыма қарамай, горчичникті мен арқыма қойып,
иә көрдіңіз бе қалай болып жатыр солай көмектесіп жаңа біздің газ неге общитеге келген содан кейін жаңа сенбі жексенбі күні жаңа осы профессорлар біздің жатақханамызға келіп қандай көмек керек деп сұрайды сабақтарымызға не жаздың қалай істедің соның бәрін қарап көмектесіп жүрген олардың үйлері бірталай жерде сонда қараңыз демалыс күні сенбі жексенбі күні келіп бізге көмектесіп соған да таңғалып жүрмін өте просто күшті профессорлар мұғалімдер осындай қамқорлығы есімде қалды бізде де бір гүлшахара деген колледжде оқығанда жетекшіміз болды ұстаз мұғалім сонда сол кісі бізге жатақханада тұрамыз келіп айтты мына комнаталарыңды ағартыңдар деді балаларымыз ғой біз ағартып шықтық ғой енді сол күні кешке торт алып кетті қатты өзіміз де таңқалдық енді сондай өз мұғалім не жаңағы бізге көңіл аударып сондай әлде тіл тауып әйтеуір бізбен достасып сол кісі өте қарапайым өзімізбен қатар бір не сияқты болып жүрді кәдімгі студент сияқты болып жақсы әңгімелесіп бізге ақыл айтып сөйтіп жүретін ол кісі негізі сіз осы атом саласында оқыдыңыз мұхтар қабылұлы бірақ енді бизнес жағында жұмыс істедіңіз ғой негізі қосымша оқыдыңыз ба бұдан басқа оқу қосымша оқыдым ғой жаңа бизнеспен айналысып жүргенде екінші маман болды жаңа алдымен жаңа алматыдағы бұрынғы наркоз дейді ғой наркозды бітірдім екінші мамандығым енді экономист қазір білесіз жаңа мен экономика туралы көп шығып жатырмын жаңа эфирге тікелей эфирге оның арасында жаңа кибокта энергетикада жұмыс жасадым содан кейін министр болдым оған істеуге біраз білім керек енді иә содан кейін жаңа оның жаңа арасында бизнеспен айналысқанда сол наркозға түсіп заучин енді екінші мамандығым экономист болды түсінікті ондай білім әрине мен де мысалға соны ойлайтынмын қалай екен бұл жаңағы сіз атом саласында оқыдыңыз да бизнес жағынан сіздің өміріңізді бүкіл осы бизнес бағытына бағыштадыңыз бірақ енді ол жағынан менде бір сұрақ бар еді негізі түсінікті болды онда ал енді сіз негізі оқуды оқып келгеннен кейін қазір айтып жатады мысалға мынау үй алу жаңағы пәтер алу деген мүмкін емес жағдай ақшаң болса аласың әйтпесе қаншама жылдар жаңағы кезекте тұрасың мен де осы астанаға келгенде бір 2006-2007 жылдары жерге өтініш бергенбіз одан бері оған хабар жоқ сондай бір жағдайлар мүлдем мүмкін емес қазір жаңағы сондай өзіңе жер алу болмаса үй алу ал енді сіз сол маман жас маман ретінде келген уақыттарда пәтер алу болмаса жаңағы үй алу мүмкіндігі болды ма сіздерде осы жағын әсеке осы сіз білетін шығарсыз жаңа совет үкімет кезінде жаңа пәтер алуға өте қиын болған өте қиын болған осы жерде жаңа кезекте дейміз ғой кезекте 20 жыл тұрсаң да квартира болады деп оны ешкім айта алмайды мен өзім 5 жыл тұрдым жаңа инженер болып жаңа содан кейін москвадан келдім ғой алматыға 5 жыл жаңа казгуда жұмыс істеп жүрген 5 жыл жатақханада бір бөлім болған жолдасым кішкентай қызым сол қанша 9 квадратный метр сол вообще солай тұрғанбыз күндегін жаңа 3 сағат жолына кететін 1.5 сағат таңертең жұмысқа содан кейін кеш жақын 1.5 сағат үйге ол да бір солай жүреміз сол жатақханада тұрған жаңа кім поселок алатау дейді ғой қазір ядролық институт содан кейін кезекке тұрып 5 жыл тұрдым 5 жыл тұрып жаңа оны бізге баспанаға очередь келген жоқ ты алған жоқпыз содан кейін бизнеспен айналысып өзім сатып алғанмын солай болды совет үкіметінде көбісі ойлайды жаңа пәтер берді бәрі дұрыс болды деп қазіргі жастар оны білмейді де дұрыс қазір советтік кезеңді аңсайтындар көбейіп кетті ғой
Советтік кез керемет еді дейтіндер көбейді қазір. Олар білмейді. Шынды білерсеңіз осын. Бізден сұрап көріңіз, сұрасын бәрін айтып береміз қалай болғанын. Иә. Айтайтындар көбейіп кетті, артқа қарап. Артқа қарау бір әдет болып кетті, алдыңғы жаққа қарағаннан гөрі. Олар не болғанын, қалай болғанын. Содан кейін оны айтып береді. 20 жыл жаңа осы кезекте тұрасыңда пәтер бәрі болмайды. 20 жыл. Бір бөлмеде 10 адам, 15 адам солай тұрған жаңа біздің жаңа не жатақханада. 4 баласы, ата-анасы, содан кейін жаңа атасы, туысқандары өзіңіз білесіз ғой қазақтар қалай жиналатын. Иә, иә. 20 квадрат метр жаңа бөлмесінде 9-10 адам тұратын. Кезекте 20 жыл тұрған. Екеуі де жаңа жолдасы кандидат наук дейді, доцент. Оның күйеуі доцент. Балалары 17-18 жаста 4 бала, 5 бала. Сондай жаңа бөлмеде тұрған. Қиын болған совет үкіметінде. Сонымен осылай очередьте тұрдық, бізге ештеңе келген жоқ та. Негізі сол ғылыми жұмысты жалғастырған жоқсыз ғой сонымен. Сіз бизнес, біз білеміз бизнеске кеттіңіз, осыған не себеп болды негізі? Сізді қозғаған осы жаңа бет бұрыш жасау болды. 90-шы жылы осы, мен жаңа аспирантураға түстім. Қайтадан Москваға барамын деп, Мифиге түстім. Қайтадан аспирантураға. Енді аспирантураға мен көктемде түстім. Мамыр айында ма сондай? Иә, солай болды. Енді оның аспирантура жаңа желтоқсан айын басталатын болды. Арасы жарты жыл болды. Енді Москваға өз семьяммен кетемін деп ойлап жүрдім. Қолымда кішкентай қызым бар. Тұратын жер жоқ. Енді ақша табу керек, не істеу керек? Бизнеспен айналыстым. Ол кезде жаңағы кооператив, перестройка деп дейсіз ғой. Бизнеске айналысуға болатын еді. Содан кейін жарты жылда бизнеспен айналысып көп ақша таптым. Өзім таң қалып бір айда 10 мың 20 мың сом тауып оның жаңа мезін жалақы қанша болды? 100 сом айына. Сонда табысым бір жылда 1,5 мың. Енді бизнеспен айналысқанда бір айда 20 мың 30 мың тауып жүрдім. Содан кейін ойладым, енді бизнеспен айналысу керек. Баспанам сатып алдым солай. Ол уақытта баспаналар қанша тұрды мысалы? Бөлім екі пәтерлі, бір пәтерлі. Жаңа оның баспананы ол кезде ешкім сатпайтын еді. Сатып алғанда жаңа үй сатуға, жеке меншік үй сатуға болады, сатып алуға болатын еді. Жаңа арбитр жақта қанша болды? 45 мыңға сатып алдым үйді. Кішкентай үй сатып алған. Соған қуанып жаңа өзіңіз білесіз, 5 жыл бір бөлімде жаңа жатақханада тұрғанда, кішкентай үйді сатып алғанда біз қуандып солай жүрдік қой. Онда жасым қаншада болды? 27-де. Сонда иә, үй сатып алдым. Содан кейін жаңа бизнеспен айналысып, ақшаны көп тауып, енді аспирантураға не істеймін, неге барам Москва деп Қазақстанда қалдым. Солай болды бизнеспен айналысқаным. Иә, солай бизнеске қарай кеттіңіз ғой. Жақсы, Мұхтар Қабылұлы, негізі мен сізге біраз сұрақтар дайындадым да, соның ішінен шектеп осы сұрақтар жинаған едім. Біз оның соңына да келіп қалдық сұрақтардың. Енді мен сізге алғыс айтамын, өмірбаяныңыздан қазақ еліне аз-маз сұхбат берді деп ойлаймын. Енді құрметті қазақ елі, бүгінгі біз эфирімізді осымен аяқтайық. Рахмет. Енді Мұхтар Қабылұлына басқадан қоятын сұрақтарыңыз болса, менің осы Асқар Қайырбек деген YouTube каналым бар. Сол жерде жаңағы осы видео тұрады. Оның астына өздеріңіздің пікірлеріңізді жазып, осы Мұхтар Қабылұлына қоятын сұрақтарыңыз болса, сол жерге қойсаңыздар болады. Сол сұрақтарыңызды жинақтап әкеп, тағы да эфирлер жасаймыз деп ойлаймын. Мұхтар Қабылұлы, сізге бір менде өтініш бар. Мысалы бізде Астана көше партиясының жаңағыдай бір филиалы сияқты, бізде Астана белсенділері деген топ аштық. Оған себеп болған енді
жагдай бар. Ол Дулат Агадыл, Аманбике Хайролла білесіз ғой. Ол кісілерді жазықсыз жаңағыдай өмірлерін қиды билік. Сондықтан біз осы Астананың төңірегіндегі белсенділерді ертеңгі күні біз тағы да қапы қалмайық деп солардың басын қосайық деген мақсатпен осы Астана белсенділер деген топ аштық. Соны міне бүгін біз енді оның атауын Астана Ағадыл тобы деп Дулаттың құрметіне өзгерттік атын. Я естігем оны. Кеше 2600 еді, бүгін 3700-дей адам жиналды бүгін. Енді бір күнде енді 1100-дей артты қазіргі осы уақытта. Енді сол жерге сізді мен қонаққа шақырам, бір эфир өткізіп, өзіңіздің тілегіңізді айтып, бір сұхбат өткізіп жіберсеңіз, мысалы бір сенбі күні, 2 мамырда кешкі сағат 9-ға сізді сол жерге қонаққа шақырамыз. Келістік, жарайды. Жақсы. Иә, рахмет. Жақсы. Жақсы, онда сау болыңыздар. Жақсы, сау болыңыз. Рахмет. Жақсы, сау болыңыз.